Саламатсыздар ма? Менің каналымның тұрақты көрермендері мен қонақтары. Мен бүгін сіздерге өзіміздің қазақ халқының, халқымыздың басында болып жатқан жаңағы көп әдеттерінің бірі туралы сөз қозғағым келіп отыр. Ол жаңағы той өткізу. Той өткізу әдет ғұрпы. Соған кезде той өткізудің жаңағы дарақыланып өткізу, бүкіл ақшасын шашу, кредитке кіріп той өткізу деген әңгіме көп айтылып жүр бізде қазақтардың арасында. Бірақ оны ешкім соншама құлағына іліп жатқан жоқ, ешкім сондай қатты қорқыныш шығарып жатқан жоқ. Өйткені жаңағы барын салып той жасаған қазақ деген өзіміздің атымыз бар. Дегенмен де бүгінгі күннің талаптарын ескере отырып, той жасаудың кішкене өзгерту керек сияқты, қазіргі заманға бәрібір бейімделу керек сияқты. Ең бастысы, жаңадан үйленген жас жұбайлардың тойын кредит алып жасап, сол кредитті жаңағы өзі аяғынан апыл-тапыл басып, енді тұрайын деп тұрған жас шаңырақтың мойнына іліп қою, ол өте үлкен күнә, ол өте үлкен жаны ашымастық ата-ананың. Баласына жан ашмастығы өтірік құдасының алдында жақсы боп көріну үшін, өзінің қазіргі жағдайынан жаңағы бар боп көріну үшін, былайша айтқанда мақтану, сол даңғойлық, дарақылықтың кесірінен ол кредит алады, ол жаңағы шашылады, небір-небір сондай бір қалай пускать пыль в глаза дейді. Жаңағы өзіңнің шынайы өмірдегі дәрежеңнен анағұрлым жоғары боп көрсеткің келіп, соның кесірінен жаңағы жас үйленіп жатқан жастардың мойнына кредит асып, оларды шығынға батырамыз. Оның есесіне жаңағы той жасамай сол ақшаны неге жастарға үй алып беруге первоначальный взнос дейміз, соған бермеске, неге оларға жаңағы бал айы болсын саяхаттауға, неге жағдай жасамасқа, неге соған путевка алып бермеске деген әңгімелер ара-тұра айтылады. Бірақ білмеймін, соны жасап жатқан адамдар бар ма, жоқ па. Сонымен қатар бір айта кететін жай, кешке дейін жаман жақтарды ғана қарай беруге болмайды. Соңғы кезде біздің жастарымыздың арасында той өткізбей-ақ, мысалы үшін жетім балаларға тамақ беріпті, соларға сыйлық жасапты деген жақсы үрдістерде естіліп жатыр, бірен-саран. Бұл да өте жақсы ғұрып деп ойлаймын өзім. Енді сіздермен бір өзіміздің семьямыздың басынан өткен бір жағдаймен бөліскім келіп отыр. Біздің де ата-анамыз той жасағанды жақсы көреді. Көп қазақтың бірі, көп қазақ сияқты. 2012 жылы менің атам мен анам мен әкеме 60 жас толды. Сол кезде олар тағы да той жасағысы келді. А менің той жасағым келген жоқ, себебі бұғанға дейін енді олар бұйырса мені ұзатты, менің сіңілімді ұзатты, той жасады, екінім бар менің, оларды үйлендірді, той жасады. Енді қашанғы той жасай бересің, бір өзіміз үшін рахаттанып демалайық деді мен оларға. Осы тойға кететін бәленбай $1000-ымызды сол бірнеше сағаттың ішінде жоқ қыла салмай, сол бәленбай $1000-ға демалуға болады өзіміз семьямен деп, мен оларды үгіттеп көндіріп, біз бірінші рет бүкіл семьямен Турцияға барып, кемерге барып демалдық. Әрине, ол адамдарды үгіттеп көндіре қою дереу іске асқан жоқ. Әрине, олар қарсы болды, әрине, олардың той жасағысы келді. Бірақ енді менің мамам, менің ең үлкен сырласым, менің жан досым, мен ең бірінші мамамды көндірдім, мен оған әдемі жерлерді көрсеттім, мен оған бұйырса әлі де той жасайтынын, бірақ бір рет, бір жолы бүкіл семьямызбен саяхатқа шығудың рахат екенін, оның соншалықты жақсы нәрсе екенін мен мамамды көндірдім. Сөйтіп мамам әкемді көндірді. Сөйтіп біз өзіміз жиналыс ашып, сіңілі жаңағы бауырларым айттым. Сөйтіп бәріміз ақшаларымызды жинап, 2012 жылы кемерге барып демалдық. 13 адам сол саяхатқа барғанда семьямыздың ең үлкен мүшелері, яғни мамам мен папама 60 жас болса, ең кішкентай мүшесі семьямыздың інімнің баласы сол кезде 6 айлық болды. Сөйтіп біз 10 күнге барып демалып келдік. Демалыс өте ұнады. Менің мамам мен папам жаңағы кеңес үкіметі кезінде курортқа барып демалу дегенді көрмеген адамдар. Олар бірінші рет теңізді көрді, бірінші рет жаңағы шетелге шықты, оларға өте ұнады. Оның үстіне Турция мен біздің жаңағы мәдениетіміз, тіліміз ұқсас, тамағымыз ұқсас деген сияқты. Сөйтіп оларда ешқандай стресс, жаңағы ауырып қалу, климат жақпай деген сияқты ешқандай жағдайлар байқалған жоқ. Міне, сіздерге сөзімнің дәлелі болсын,
Міне, ең алғаш рет сол саяхаттаған кезімізде не істелік? Мына суретте менің мамам, папам және інім. Мына суретте де міне біздің әкеміз, мынау біздің жаңағы тұрған гостиницамыздың ауласы, территориясы осындай. Сол 10 күнгі демалыс бүкіл өмірімізге азық болды десек болады. Одан кейін біз бүкіл семья болып осылай демалысқа шығып әлі көрген жоқпыз. Біз осы демалысты балалар өзіміз әлі күнге дейін айтамыз. Әлі сол видеоларды бәрін қараймыз, қызығамыз. Сол кезде есімізге түсіріп, қандай жақсы демалыс болғанын айтып бір марқайып қаламыз. Осы демалыс осындай саяхатқа шығу, жалпы саяхатта өте адамды жаңағы рухани, эмоционалды тұрғыдан байытатын өте жақсы процесс. Басқа шетелге шығып саяхаттау, оның тарихынан бір үзік сыр болсын үйрену, оның мәдениетін білу, басқа елдің тұрмыс тіршілігі қандай екенін білу өте бір қызықты жағдай. Кез келген адам оны атады деп ойлаймын. Ал енді сіз бүкіл семьяңызбен барсаңыз, бүкіл семьяңызбен сол эмоцияның бәрін бөлсеңіз, одан сайын өзіңізді бақытты сезінесіз. Сол жаңағы саяхат кезімізде ана Клеопатраның ваннасы деген ваннаға бардық. Міне мынау ішінде жаңағы минералды заттары көп. Жаңағы біздің Алакөл сияқты бір көл. Соған барып шомылдық. Мынау біздің жаңағы қонақ үйдің ауласы. Міне адамдар емін еркін осылай демалды. Бұл жерде тамақ екі уақыт тегін болды. Жолымыз бәрі сол тойға деген ақшаның бәрін сол немнеге салдық жаңағы саяхатымызға. Оның есесіне біз 10 күн өте тамаша естен кетпесе демалып келдік. Міне мынау менің інілерімнің балаға айналып кеткен кездері, сүтіп, өздері бала мен бала болып ойнап, қандай жақсы эмоционалдық, міне, қуат алып, бәріміз өте жақсы демалып келдік. Әрине, бір үйлі жан боп демалу деген жылда-жылда оңай шаруа емес, но бір тойды шегеріп, сол тойға жиналған ақшаны өзіңіздің отбасыңызбен бірігіп, осындай бір тамаша демалысқа жұмсауға болады. Тойды жаңа немнемен алмастыру керек дегенде, мен сіздерге мынау Памуккале деген жерге, Памук деген мақта, Кале деген жаңағы қала немесе қамал деп аударылады. Бұл жаңағы кальций. Кальций адамның денсаулығына өте пайдалы, өзіңіз білесіздер. Өстіп, сізде мүмкін ата-анаңызды үгіттеп, көндіріп, мүмкін семьяңызбен саяхатқа шығу қолыңыздан кеп қалар. Өйткені кешке дейін той өткізе бергенше бір уақыт осыны айттым ғой, семьямен қыдырып, жақсы эмоцияларды бірге бөлісу семьяны да одан сайын татуластыра түседі. Каждый раз оны қараған сайын тағы да осылай демалсақ деген ұмтылысқа ие боласыз. Сонан кейін өте үлкен семьямен қыдырудың да өзінің қыры сыры бар, өзінің де минусы плюсы бар. Кез келген нәрсе 100% идеальный болмайды, оның да минусы плюсы бар. Егер де алда жылда осылай саяхатқа шығып жатып, не істеу керек, қалай дайындалу керек десе, мен, например, өз басымнан өткен жаңағы жағдайларды ескере отырып, сіздерге ақыл кеңес бере аламын. Сонымен бүгін ешқандай сабақ емес, бүгін сіздермен бір бөлісейін деген, осы бір айтайын деген тақырыбым саяхаттау тақырыбы. Кешкеден міндетті түрде мынандай арты тегенедей бәленбай $1000 джип алу міндет емес. Кішкентай жақсы орта дәрежедегі көлік алыңыз, бірақ сіз саяхаттаңыз. Саяхаттау деген өте тамаша дүние, қол жетпейтін. Мен өзім әлі де қаншама елге барып саяхаттағым келеді, бірақ менің әлі де соған қолым жетіп жүрген жоқ. Сол менің ең үлкен арманым бүкіл планетамыздағы елдерге барып саяхаттау. Сонымен келесі сабақтарда кездескенше аман сау болыңыздар. Кездескенше.